Ал жарты жылда 6 миллион тенге. Бұл алматылық Аслан Дәуеновтың табысы. Ол алқапта 40 қабатпен пияз теріп жүріп, осыншама табыс тауыпты. Бірақ біздің елде емес. Ұлыбританияда 6 ай қара жұмыс істеп келген жерлесіміз шетелдегі аз-маз өмірі туралы біздің тілшімізге сұхбат берді. Қазір оны осы сюжеттен көресіздер. Әзірге жырақта жұмыс істеп жүрген өзге отандастарымыз жайлы бірер сөз. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің санағынша бүгінгі күні әлемнің әр қиырында 150 мың қазақстандық түрлі жұмыстарға жегіліп нәпақасын тауып жүр. Былтыр бұл көрсеткіш 200 мыңға жетіпті. Ал заңсыз еңбек етіп жүргендері қаншама? Жерлестеріміз әсіресе Түркия, араб елдері, оңтүстік Корея мен Еуропаға көп барады. Таңның атысынан күннің батысына дейін қара жұмысқа жегіліп, құрылыста, зауыт фабрикаларында немесе көгөніс алқаптары мен мал фермаларында маусымдық жұмыстар атқарады. Тіпті бақшада қоян қуып, қарғауыр күтіп жүретін жан қинамай ақша тауып жүргендерді бар көрінеді. Алайда ақша оңайлықпен келмейді. Сол жұмыстарды өзімізден де табуға болатын еді. Тағы сол жалақы төмен қымбатшылық жағадан алып тұр дейміз. Ал бәлен жерде алтын бар, барсаң бақырда жоқ демекші, жат жұрттан жақыт іздеп жүргендердің бәрі бірдей жақсы өмірдің жетегінде кетіп жатқан жоқ. Айлығын ала алмай, құқығын қорғай алмай, ауырып сырқап медициналық сақтандырудан сырт қалып, тіпті соңы өлім жетімге жеткізетін оқиғалар кездеседі. Қылмыс жасап істі болып жатқандары өз алдына. Енді еңбек министрлігі көші-қон саясатына өзгеріс енгізбекші. Жаңа талапқа сәйкес шетелде қызмет еткісі келетіндер үшін арнайы квота бөлінеді. Ал жұмыс орнын тауып беру, құжат рәсімдеу жұмыстарымен жеке компаниялар айналысатын болады. Қазір жырақта жұмыс істеп жүрген қазақстандықтардың еңбек құқығын қорғау жөнінде 9 елмен келісім жобасы әзірленген. Жақында Қатармен келісімге қол жеткізілді. Бұл құжаттар қандай міндеттерді қамтиды? Досжан Ысқақтың сюжетінен білейік. Қазір шетелде 140 мыңға жуық отандасымыз жұмыс істеп жүр. Көпшілігі Ресей, Түркия, оңтүстік Корея және бірқатар Еуропа мемлекеттерінде еңбек етеді. Бірақ бұл ресми дерек. Ал туристік визамен немесе емделуге барып, өзге елде жұмысқа қалып қоятындар туралы нақты мәлімет жоқ. Шетелге негізінен Қазақстан азаматтары жұмысқа барған кезде, мысалға жаңа айтқандай, ең көп саны баратын оңтүстік Корея елінде, олар көбінесе өнеркәсіптік орындарында жұмыс жасайды, ал Европа елдеріне барған Қазақстан азаматтары олар маусымдық жұмыстарда жұмыс жасайды. Маусымдық жұмыс істеп келгендердің бірі Аслан Дәуенов. Ұлыбританияда 6 айда тәп-тәуір табыс тапқан, бірақ жұмыс ауыр. Таңнан қара кешке дейін көгөніс терудің өзі оңай емес дейді ол. Жұмыс ауыр болды. Ол жақта біз айсберг салат тердік, және английский салаттар болды, грин батавия деген түрлі-түрлі салаттар тердік, және пияз тердік. Сол полияда ғой. Полияда кәдімгідей күніне 11-12 сағат істейсің. Таза табысым 6 айда 6 миллиондай болды. Біздің азаматтар Туманды Альбионға ауыл шаруашылығына жұмысшы тартуға арналған британиялық бағдарлама аясында барып жүр. Бұл бағдарламаға Қазақстан 5 жыл бұрын қосылған. Соның арқасында елімізден Ұлыбританияға барып жұмыс істейтін азаматтардың саны артып отыр. Мәселен, 2021 жылы 402, ал былтыр 5014 адам 6 айлық маусымдық виза алған. Дегенмен қазақстандық еңбек мигранттарының басым бөлігі әлі де оңтүстік Кореяны бетке алады. Ол жақта 50 мыңға тарта отандасымыз жұмыс істейді деген бейресми мәлімет бар. Соның 20 мыңға жуығы заңсыз еңбек етіп жүргендер. Заңсыз жүрген азаматтар көші-қон қызметіне ұсталса, депортацияға ілігіп 5 жыл бойы Кореяға кіре алмайды. Сондықтан мейлінше елге заңды түрде келуге тырысқан жөн. Мәселен, Е7 визасы арқылы дәнекерлеуші болып келетін болса, Кореяда лайықты жұмыс табуға болады. Былтыр 20-ға жаңа толған Түркістан облысының азаматтары Кореяға жұмыс істейміз деп барып, айыппұл арқалап қайтқан еді. Депортация кезінде Инчхон әуежайынан қашқан қос қазақстандықтың сол әрекеті біздің билікті ойландырса керек. Мигрант қазақтардың мәселесіне шамалы үлгендердің бірі Нартай Аралбайұлы Қазақстанды Кореяның еңбекке рұқсат беру жүйесіне қосу арқылы жағдайды реттеуге болады дейді. Бұл жерде ең басты мәселе ЕПС деген жүйе бар. ЕПС жүйе бұл еңбекке рұқсат беру жүйесі Кореяның. Қазір ол жүйеге 17 мемлекет қателеспесем тіркелген, және Корея тарапы жібереді бізге мынадай мамандық керек. Біз ол жүйеге енгізілген мемлекеттердің өз елінде орталығы бар, олар жариялайды. Солсын қалаған азамат барады, ана мамандыққа сай кішкене оқиды, кішкене сол елдің тілін меңгереді, сәл сөйлесе алатындай. Сосын еңбек келісім шарты бойынша құқықтарын бәрін сол орталық арқылы ана мемлекетпен қадағалап отырады. Еңбек министрлігі Корея тарапымен аталған келісімге келетін күн жақын деп отыр. Нәтижесінде қазақстандық мигранттардың еңбек құқығын сақтауға арналған екі жақты келісім жасалады. Бұл жоғары жалақы іздеп сыртқа кететін отандастарымыздың көшін тоқтату енді тіптен қиын болады деген сөз. Екінші жағынан еңбек нарығындағы мамандарды сыртта шыңдауға да мүмкіндік тумақ.
IT саласы, осы электромеханика саласында мамандар жиберу бойынша да, екі ел арасында келісім шарттың ішіне біз енгіздік. Енгіздік. Осы саладағы мамандарды жіберейік сіздерге. Біздің IT шенктері жіберейік, оларда үйренсін деген ресми өзіміз ұсынысын бездірдік. Сонда тек қана Қазақстан Қатардағы жұмысшыларды ғана жұмыс істеуге жіберетін мемлекет емес, озық технология саласындағы мамандарын да өзгелге жіберіп жұмыс істетуге мүмкіндік бар мемлекет атанса деген ой бізде. Алайда әлеуметтанушылар шет мемлекеттегі жақсы табысқа үйреніп қалған отандастарымызды кейін елге қайтару қиын бола ма деп алаңдайды. Аз уақытқа азды көпті ақша жинаймын деп баратындардың ұзаққа қалып қойып жатқандары да жоқ емес. Егерде бұл жағдай созылып кетсе, ол ойлағандай 3 жыл, ойлағандай 5 жыл болмай ары қарай ұзартыла берсе, онда әрине біз жаңағы әлеуметтік адами капитал әлеуетін жоғалтамыз. Әрине жұмыссыз деп жыраққа кету немесе өз елінде нәпақа табу әркімнің өз таңдауы. Дегенмен профориентологтар табысты арттырудың жолы жалғыз шетел асу емес дейді. Жаңа мамандықты меңгеру арқылы да жағдайды жақсартуға болады. Қазіргі таңда 2-3 айдың ішінде маркетинг, SMM, мобилография сияқты мамандықтарды меңгеріп, айына 400-500 мың теңге тауып жүрген студенттер де бар. Ал егер сіз IT маманы болып, жаңағы 1-2 жылдың ішінде үйреніп алып жұмысқа кіретін болсаңыз, сіздің жалақыңыз 500-600 мыңнан басталады. Ал егер сізде сеньор дейді, ең жоғары деңгейде болсаңыз, сізде 2,5-3 миллион теңгеге дейін Қазақстанның өзінде жалақы алуға мүмкіндік бар. Бізде жұмыспен қамту, еңбек, жастар практикасы деген сан алуан бағдарламалар бар. Ресми органдарда жұртты жұмыспен қамтуда аянып қалған жоқпыз деп есеп береді. Алайда халықтың сыртқа заңды да заңсыз жұмыс істеуге кетуі елдегі әлеуметтік экономикалық ахуалдың көрсеткіші дейді әлеуметтанушылар. Бұл ішкі біздің халықтың жағдайын төмендігін көрсететін фактор. Біз оны солай түсінуіміз керек. Енді жылда жаңағы ең төмен жалақы көрсеткіші көбейіп жатыр, тағы-тағы, бірақ оның үстіне инфляция келеді, және жоққа шығарады бәрін. Еңбек министрлігінің дерегінше былтыр 200 мыңдай қазақстандық өзгелге аттанған, басым бөлігі жұмыссыз деп шыққандар. Шекесі шылқығаннан шет аспайды, қара жұмыс болса да жат жерден жоғары жалақы іздейтіні түсінікті. Аслан Дәуеновтың Алматыдағы алқаптардың бірінде пияз теріп, бір айда 1 миллион таппайтыны анық. Бәрінен бұрын жырақта бір жола қалудың қамын ойлайтындардың бары қынжылтады. Ал бұл бей жай қарайтын мәселе емес дейді сарапшылар. Досжан Ысқақ, Қайрат Ақтөреев, жеті күн.